Қазақстандық омарташылар ортақ кооперативке бірге басады. Бұл туралы бүгін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында өткен баспасөз мәслихатында мәлім болды. Палата төрағасының орынбасары Нұржан Әлтаевтың айтуынша, жергілікті шаруашылықтар бірыңғай кооперативтерге қосылып, Қытай нарығына шығуы тиіс. Сол арқылы өнім экспорттаудың амал тәсілдері жеңілдеп, кедендік кедергілері жойылмақ. Қазір бұл бастамаға омарташылар қолдау білдіріп, аспан асты еліне бал жеткізуге білек сыбана кірісіп кетті. Ал палатаның ресми сайтында Қытайға экспорт айдары ашылған. Онда көрші ел нарығына шығудың сызба нұсқасы көрсетіледі. Айта кетсек, отандық ауыл шаруашылығы өнімдеріне сұраныс жоғары. Жақында ғана Бейжіңге жеткізілген 2000 тонна өсімдік майы 2 күнде сатылып, қосымша тапсырысқа қабылданды. Сөйтіп, ел астанасында қазақстандық өнімге деген бірыңғай бренд қалыптасқан. Ауыл шаруашылығы өнімдерін шығаратын фермерлерді, мына предприятияларды дайындауымыз керек. Кооперативтерге жаңағы қосып, оларды біраз дайындау, бір күнде жаңағы өнімдердің бәрі шығып кетпейді. Қазірде біз 15 компанияның атауларын жібердік Қытайға. Бірақ соның ішінде қазір олар айтып отыр, біз инспекцияның жаңағы 4-5-10 ғана өткіз аламыз осы жылы. Егер осылай жаңағы 4-5 компаниядан ғана өткізіп отыратын болса, біз ол енді бір күнде оның бәрі шығып кете алмайды.